Сәулелі жарық жолға ұмтылған тұлғалар тағылыма осындай атаумен Батыр ауылындағы нөмір 10-шы мектепте Сайын Назарбекұлы, Өмірзақ Озғанбайұлы, Төкен Танаұлына арналған салтанатты кеш өтті. Шарада зиялы қауым өкілдерінің өмір жолы мен еңбегі жас ұрпаққа дәріптелді. Ұлттық болмыс ұлықталып, азаматтардың дара жолдағы мұралары насихатталды. Рухани шара ұлттық құндылықтаным бастауы. Ұлылардан ұлаға тағылым тамшысы атты үш бөлімді қамтыды. Салтанатты кешке келгендер алдымен Абай әлеміне саяхат жасады. Ал ұлттық спорт үйірмесінің оқушылары асық пен тоғызқұмалақ ойнап жарысса, өзгелері еңбекке баулу жұмыстарын таныстырды. Қалақ пен қаламды қатар ұстаған азаматтардың басын қосқан шарада ұрпақтар сабақтастығының қозғау үлгісі көрсетілді. 80-нің сеңгірінен асқан абыз тұлғаларымыз бар. Қазақ халқының дарынды перзенттері бар. Олар Сайын Назарбек Тоқтамыс, Өмірзақ Озғанбайұлы, Төкен Танаұлы. Бұл кісілердің үшеуі де алдыңғы толқын ағалар. Қазақ руханиятына бірінен бірі кем үлес қосқан жоқ. Қазір әлеуметтік желіге ден құрған кезең ғой. Балаларды әлеуметтік желі тәрбиелеп жатыр. Сондай кезде бізге кім көмектесе алады? Міне, соған үлгі ұсыну керек болды. Сондықтан да мектепте осы кісілерді шақырып, осы кісілердің шығармашылығын бағдарлама әзірленді. Ал алыптар алаңда Сайын тану, Өмірзақ тану, Төкен тану бағдарламаларының тұсауы кесілді. Кешелері оқушылармен бірге әдеби танымдық сабақтарға қатысты. Шараға Қостанай, Астана, Атырау қаласының құрметті азаматтары да арнайы келді. Жалпы мынау ұрпақ тәрбиесі ұлттық құндылықтарға негізделген жүйелі жүрудің өзі бір үлкен шаруа. Бүгінгі күні ең басты кемшіліктердің бірі. Еліміздің қай өңірінде де осы мектепті үлгі қылып көрсетуге болатын деп өзі басым соған қатты риза болып отырмын. Өмірзақ Озғанбаев сияқты үлкен ғалымдардың, Сайын Назарбек сияқты мынау біздің руханият өмірінің белгілі тұлғалары, Төкен ағамыз сияқты кісілермен осы жерде класс ашып, оның бүкіл жан жақты өмірін зерттеп, оны жаңағы оқушылардың арқылы насихаттап, бұл деген үлкен шаруа. Танымал тұлғаларды көріп, өзімізге жаңа қырын ашып жатырмыз. Кеше Төкен ағамыз бізге келіп, сұхбат берді, сұхбаттан да өзімізге керек қасиеттерін алдық. Еңбек жолында қандай істеу керек, соның барлығын өзімізге алып жатырмыз. Сол үшін көп-көп алғысымызды білдіреміз мектеп мұғалімдеріне. Білім беру ұйымында өткен танымдық шара концерттік бағдарламаға жалғасты. Кеш барысында тұлғалардың иығына шапан жабылып, лайықты құрмет көрсетілді. Мөлдір Батырбай, Ролан Аметұлы, Дидар.